Президент Қасым Жомарт Тоқаев, мемлекет қайраткері, дипломат, түркі мемлекеттер ұйымы ақсақалдар кеңесінің мүшесі Икрам Адырбековті қабылдады. Кездесу барысында былтыр қараша айында өткен түркі мемлекеттер ұйымының 10-шы саммитінде Қазақстан тарабы ұйымының қазіргі төрағасы ретінде ұсынған түркі дәуірі бағдарламасының басты бағыттарын жүзеге асыру мәселелері талқыланды. Қасым Жомарт Тоқаев түркі тілдес мемлекеттердің мәдени, рухани, тарихи, саяси, экономикалық салалардағы байланыстарын нығайтуға жетекенін айтты.